Қазақ елінің оқу ісінің үздігі Нағима Сапарқызы Қуанышева бар өмірін ұстаздыққа арнаған және дарынды балаларға арналған мамандандырылған зерде мектебінің алғашқы директоры. 2017 жылы оның осы мектепке жалпы екібастық білім саласына сіңірген еңбегі еленіп, тарих кабинеті Нағима Сапарқызы Қуанышеваның атындағы кабинет деп аталынды. Оқушылардың білімін жетілдіріп, көшбасшылық қабілеттерін дамыту мақсатында Нағима Сапарқызының кубогы үшін дебаттық турнир ұйымдастырылған. Содан үздік деп танылған Желтоқсан және Жарқын топтар финалға шықты. Ал финалды ойынның тақырыбы қазіргі қазақ қоғамындағы біркем дүние деп аталыпты. Айта кетуіміз керек, пікірталас Шерхан Мұртазаның біркем дүние шығармасы желісінде өтті. Онда қазақ тілінің жағдайы, имандылық, адамның ішкі құндылықтары туралы айтылды. Бұл сайысты үкіметтің позициясын Желтоқсан тобы қорғады. Назар аударыңыздаршы. Жоғалған тіл. Болашақ деген шығып, бай балалары шет елде оқып, бір сыпырасы сол жақта қалады, бір сыпырасы елге қайтады. Білімі жақсы, істі біледі, бірақ тек орысша, ағылшынша сөйлейді. Қазақшасы жоқ, бір кем дүние. Ең өкініштісі тарихтан сабақ алмадық. Қазіргі жастар арасында өз тіліне деген құрмет сезінбейді. Біздің резолюциямыздың келесі басты мәселесі адам бойындағы ішкі құндылықтардың бұзылуы. Неліктен адамдар имансыз істеген істі ақтайды? Ең алдымен әр адамның бойында болуы тиіс қасиеттерді атап өтемін. Имандық, қанағат, ұят пен қамқорлық. Егер адам қанағатсыздықты, ынсапсыздықты тоқтата алмаса, адамның рухани жағынан әлсіз екендігі нық көрінеді. Қазақ тілінде оқылатын мектептер саны да азайып тұр. Не себепті біз осы көрсеткішті көбейтпей алмаймыз? Бұл мәселе біздің елімізде КСРО-да болған кезде өзекті болды. Шынында да сол жылдары біздің ана тіліміз көбінесе тек ауыл тұрғындары арасында қолданылған. Тобымыздың ойынша адам бойындағы ішкі құндылықтар уақыт өте келе бұзылып бара жатыр. Жарқын тобы оппозиция позициясын қорғады. Олардың пікірінше, қазақ тілін дамытуға елімізде жағдай жасалған, имандылық пен құндылық та өз деңгейінде. Бүгінде елімізде ұлтты ұйыстыру мен халықты біріктірудің басты факторына айналып отырған мемлекеттік тіл екендігі баршамызға аян. Ең бастысы бүгінгі жаңа қоғам, жаңа дәуірде қазақ тілінің қажеттілігі орныға бастады. Мемлекеттік тілді білу оны меңгеру уақыт талабына айналды. Өмірде жақсы да жаман да адамдар кездесуі мүмкін. Біреуі имансыз болса, басқаларды сол қасиетке ие деп санау үлкен қателік. Себебі біздің заманда жүрегі кең, ұяты бар адамдар миллиондап жатыр. Бұның бір көрсеткіші бұл еріктілер қозғалысы. Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев болашақ бағдарламасының түлектерін мемлекеттік жұмыс орындарына үміткерлер ретінде резервтік тізімге қосу үдесін қалыптастырды. Өзге елде сұлтан болғанша, өз елінде ұлтан бол дегендей, әр саналы туған жерін құрметтейтін азамат мүмкіндікті жіберіп алмас. Елімізде 3800-ге жуық қазақ мектептері бар. Бұл Қазақстанның барлық мектептерінің 53% құрайды. Ал 1991 жылы бұл қазақ мектептері еліміздің 32% ғана құраған еді. Айта кетуіміз керек, қаламыздағы дебат қозғалысы басталған кезде Нағима Сапарқызы белсенділік танытып, басшы ретінде ұстаздарын түрлі семинар кеңестерге жіберіп отырған екен. Кітапты көбірек оқу керек, көбірек іздену керек. Елде болып жатқан жағдайға құлағын тігу керек. Не болып жатыр менің отанымда деп. Сондықтан осы мәселелерді жақсырап ойласаңдар, барлығы да меніңше болатын жеңіл нәрсе. Көрушілердің шешімі бойынша пікірталас сайысының үздік спикері болып Дилнәс Ниязов атанды, ал жеңімпаз команда үкімет позициясын қорғаған Желтоқсан тобы оларға ауыспалы кубок табысталды. Сонымен бірге барлық қатысушыларға алғыс хаттар табысталып, кітаптар сыйға берілді.